Құрметті маңғыстаулықтар, соңғы күндері Жаңаөзен қаласындағы бірнеше кәсіпорын жұмысын тоқтатты. Жұмысшылардың бір бөлігі жұмыс берушілерге жалақыны көтеру мәселесін қойып отыр. Қазіргі уақытта Жаңаөзен қаласында Қазмұнайгаз компаниясының басшысы Алик Айдарбаев жұмыс істеп жатыр. Ол еңбек ұжымдарымен кездесіп, қалыптасқан жағдайды және оларды шешу жөніндегі қолға алынып жатқан шараларды түсіндіруде. Сондай-ақ Жаңаөзен қаласында жұмыссыз азаматтарды жұмысқа орналастыру бойынша осымен екінші апта қатарынан облыс әкімінің бірінші орынбасары Меңдібаев мырза бастаған арнайы комиссия жұмыс жүргізіп жатыр. Бұл сұрақтарға алға ілгерілеушілік бар. Құрметті жерлестер, мен барлығын жақсы түсінемін. Проблемалар бар. Оларды шешу үшін біз барлық мүдделі тараптармен жүйелі түрде жұмыс істеуіміз керек. Қанша қаласақ та өңірдің барлық тұрғындарын бір мезетте мұнай-газ саласына жұмысқа орналастыру мүмкін емес. Бірақ біз шағын және орта бизнес кәсіпорындарында, басқа да мемлекеттік және басқа кәсіпорындарда жаңа жұмыс орындарын құрып, өңір экономикасын әр тараптандыруға тиіспіз. Халықтың және елдің амандығы үшін баршаңызды сабыр сақтауға және түсіністік танытуға шақырамын. Көтерілген мәселелер шешіледі, бірақ бірден емес. Ол үшін уақыт қажет. Қысқа мерзімде Өзен Мұнайгаз акционерлік қоғамы жаңа Өзен қаласының 150 жұмыссыз азаматын жұмысқа орналастыру керек. Тағы 150 тұрғынды сервистік мекемелерге жұмысқа қабылдауды жоспарлап отыр. Мен мекеме жұмысшыларын және кәсіподақ ұйымдарын жұмыс берушімен конструктивті диалог құруға шақырамын. Еліміздің президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев бірнеше рет атап өткендей, бізге қордаланған мәселелерді үстел басында шешу керек. Маңғыстау облысының әкімдігі Қазмұнайгаз ұлттық компаниясының басшылығымен басқа да мемлекеттік органдармен бірлесіп жағдайды ерекше бақылауда ұстап отыр. Сондай-ақ Жаңаөзен қаласындағы шағын және орта бизнес субъектілері қосымша тағы 50 жаңа жұмыс орнын ашады. Осылайша арнайы әзірленген алгоритм негізінде Жаңаөзен қаласының жұмыссыз азаматтары кезек-кезегімен жұмысқа орналастырылатын болады. Бұл уақыттың еншісіндегі мәселе. Біз жұмысқа орналастырудың осы алгоритмінің ашықтығы мен адалдығына кепілдік береміз. Жаңаөзен қаласының тұрғындары да комиссия құрамында бар. Құрметті маңғыстаулықтар, өңір басшысы ретінде әрі осы облыстың жанашыр тұрғыны ретінде арандатушылыққа бой алдырмауды және популистік ұрандар мен бос уәделерге алданып қалмауларыңызды сұраймын. Біз барлық қиындықты бірге жеңеміз. Сіздерді ақылмен шешім қабылдап, әділдік танытады деп сенемін.